Қоғамдық денсаулық сақтау қызметіндегі жаңа технологиялар. Бүгін Атырау мұнай және газ университетінде осындай тақырыпта ғылыми практикалық конференция өтті. Кездесуде өңіріміздің экологиялық жағдайы туралы пікірлер талқыланды. Шараға Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медициналық университетінің мамандары қатысты. Профессор Үсен Кенесариевтің айтуынша, Атырау өңірінің экологиялық жағдайы өзге өңірлермен салыстырғанда тұрақты. Дегенмен мұнайлы өңір болғандықтан өндірістік орындардағы жағдайды назарда ұстау қажет. Ал оны зерттейтін құралдар өзге елдерден еш кем емес. Жаңа технологияны алып келіп, осы мамандарды бүгін үйретейін деп едік. Оценка риска здоровья населения дейді, осы технологияны қазір барлық елдерде, Евросоюзда, Америкада, барлық жерде осы технологияда. Сол технологияны осы мамандардыға, осы жердегі мамандарға бәріне үйретіп, осы мамандар енді осы технологияны біліп, одан кейін біздің халықтың алдын алу жағын, мына халық ауырмасын дегенде осы технологияны использовать эту игру.